Нұратан партиясы 2011 жылы партияның 2017 жылға дейінгі сайлау алды тұғырнамасын әзірлеп, үкімет алдына бірқатар елеулі экономикалық және әлеуметті маңызды міндеттерді қойды. Оларды сапалы және уақытында орындау мақсатында 362 іс-шараның тұратын сайлау алды тұғырнама орындау жөніндегі іс-шаралар жоспары әзірленіп бекітілді. Оның басым бөлігі 2017 жылға дейін жалғасуда. Тұғырнама ережелер экономикалының бөлігінің өткен жылғы іске асырылу туралы сіздерге ақпарат ұсынуға рұқсат етіңіздер. 2013 жылы Нұр Отан партиясының сайлау алды тұғырнамасында макроэкономикалық тұрақтылықты қамтамасыз ету шеңберінде мыналар көзделген болатын. Бірінші, жалпы ішкі өнімнің нақты өсуін орташа есеппен 6-8% деңгейінде қамтамасыз ету. Әлемдік экономиканың бәсеңі өсуіне қарамастан, өткен жылы жалпы ішкі өнімнің нақты өсуі 6% құрады. Бұл іс-шаралар жоспарындағы жоспарланған деңгейінде сәйкес келеді. Жан басында шаққанда жалпы ішкі өнімнің 13.000 ақш долларын құрады. Экономиканың өсуі, ішкі сұраныстың өсуі, жоғары инвестициялық белсенділік және агроөнеркәсіп кешеніндегі машина жасау және құрылыс индустрияларында өсудің жоғары қарқыны есебімен қамтамасыз етілді. Жалпы ішкі өнімнің өсуінің негізгі факторы көрсетілетін қызметтер саласының ұлғаю болды. 2013 жылы көрсетілетін қызметтер өндірісінің өсуі 7.4% құрады. Экономиканың өсімі үлесі 3.9% тармақты құрады. Бұл ретте тауарлар өндірісінің үлесі 1.4% тармақты құрады. Өнеркәсіптегі өнімді шығарудың өсімі 2.3% құрады. Өндеу өнеркәсімде неғұрлым жоғары қарқында 14.6% өсімен машина жасау саласы көрсетті. Бұл барлық қайта өндеу өнеркәсіп өсуінің 88% қамтамасыз етті. Өткен жылғы астық шығымының мол болуы және 2012 жылдың төмен базасының аясында ауыл шаруашылығының өсуі 110.8% құрады. Орта мерзімді кезеңге арналған болжам туралы айталатын болса, онда 2014-2017 жылдары теңге бағамын түзетуді ескере отырып, экономиканың нақты өсуі жылына 6-7% мөлшерінде болжанады. Ішкі сұраныстың өсуі, экспорт үшін сыртқа жағдайларды жақсарту, сондай-ақ инвестицияларды өсуі Қазақстан экономикасының өсуінің негізгі факторлары болады. 2013 жылғы халықтың нақты табысы өткен жылға қарағанда 3%, нақты жалағы 1.6% өсті. Жұмыссыздық деңгейі 5.2% құрады. Халықтың әл ауқатын жақсартуға және өмір сүру сапасын арттыруға қолжетімді тұрғын үй 2020 және жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасын іске асыру ықпал етті. Қолжетімді тұрғын үй 2020 бағдарламасын іске асыру шеңберінде республикалық бюджеттен 2013 жылы 118 миллиард 400 миллион теңге бөлініп, 703.600 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беруге мүмкіндік берді. Осы бағдарламаны іске асыру үшін 2014 жылы республикалық бюджетте 159 миллиард теңге сомасында қаражат көзделді. Оның ішінде 20 миллиард 800 миллион теңге теңгесін 2014 жылға нақтылау кезінде бөлу жоспарланып отырмыз. Бұл қаражат тұрғын үй құрылыс жинағы жүйесі арқылы кредиттеуге, кезекте тұрғандар мен жас отбасылар үшін жалдамалы тұрғын үйге, инженерлік инфрақұрылымды дамытуға, Қазақстандық ипотекалық компания арқылы жалға берілетін тұрғын үй құрылысына жұмсалады. Нәтижесінде жалпы алаңы 845.300 шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беру күтіледі. Халықты жұмыспен тұрақты әр нәтижелі қамтуды ұйымдастыру, сондай-ақ жұмыссыздықты қысқарту үшін 2013 жылғы жұмыспен қамту 2020 жол картасы бағдарламасын іске асыруға республикалық бюджеттен 102 миллиард теңге бөлінді. Бағдарлама қатысқандар санасы 106.200 адамды құрады. Оның ішінде 113.200 адам жұмысқа орналастырылды. Бағдарламаны іске асыруға 2014 жылғы 98 миллиард 300 миллион теңге көзделді. Оның ішінде инфрақұрылымдық жобаларға 41 миллиард 800 миллион теңге, микрокредиттеуге және кәсіпкерлік негіздеріне оқытуға 21 миллиард теңге және тағы басқа көзделді.
бағдарлама 95 мың адамға дейін қамтиды деп күтілуде. Макроэкономикалық тұрақтылығы қамтамасыз етудің екінші басымдағы инфляцияның өсуіне жол бермеу болып табылады. Үкімет пен ұлттық банк инфляция жоспарланған 6-8% дәлізінде ұстап қалу мақсатында жұмысты басты назарда азық-түлік тауарларының қымбаттауына жол бермеуге және тарифтердің тұрақтылық қамтамасыз етуге аударды. Ол үшін ішкі нарықтағы бағалардың тұрақтылығын қамтамасыз ету жөніндегі шаралар кешені іске асырылды. 2013 жылғы жылдық мәндегі инфляция 4,8% құрады. Бұл 2012 жылдың деңгейіне қарағанда 1,2% тармаққа төмен. Кешенде инфляция қарсы саятты іске асыру мақсатында жедел тәртіпте тұтыну нарығындағы бағалардың өзгеруіне әсер ететін сыртқы және ішкі факторлар қадағаланып отырды. Азық-түліктің және отынның бағаларын ұстап тұруға, бәсекелес ішкі нарықтардың дамуын үшін жағдайлар жасауға, баға жөніндегі сөз байласуға және жосықсыз бәсекелестікке қарсы күресуге бағытталған шаралар қабылданды. Ағымдағы жылдың басынан бастап елде инфляциялық процестер қарқыны өсуінің ұлғаюы байқалып отыр. 2013 жылғы желтоқсан айына қарағанда биылғы қаңтар-ақпан айларында инфляция 2,3% құрады. Бекітілген дәлізден жоғары емес бағаның өсуін қамтамасыз ету үшін үкімет инфляция 2014 жылға берілген дәлізінде ұстап тұру бойынша кешенді іс-шаралар жоспарын әзірлеу жұмысын аяқтауда. Ағымдағы жылы шекті рұқсат етілген бөлшек бағаларды белгілеу және тұрақтандыру қорларын өнімдерін пайдалану арқылы ішкі нарықты әлеуметтік маңызы бар өнімдердің молықтыру бірінші кезектегі міндет болмақ. Республиканың ішкі нарығын молықтыру және мұнай өнімдерінің негізгі түрлерін бағаларын тұрақтандыру мақсатында облыстар және Астана Алматы қалалары бойынша мұнай өнімдерін жеткізу кестесі бекітілуде. Ай сайын бензин мен дизель отынына шекті рұқсат етілген бағалар белгіленеді. Атап айтқанда, әлеуметтік маңызы бар азық-түлік тауарлар бағасының өсуіне жол бермеу, азық-түлік тауарларының тапшылығына жол бермеу үшін тұрақтандыру қорларын ресурстарын тиімді пайдалануды қамтамасыз ету шаралар әзірленді. Мұнай өнімдерін импорттық көтерме жеткізілімдерін реттеу және ішкі нарықтағы тұрақтылықты қамтамасыз ету мақсатында Қазмұнайгаз өнімдері Ресей Федерациясының мұнай өнімдерін жеткізу бойынша бірыңғай операторы болып құрылатын болады. 2014 жылы реттелетін коммуналдық қызметтер тарифінің өсуі инфляцияға салынатын тарифтердің шеткілікті салымы шеңберінде 1,2% тармақ мөлшерінде жүзеге асырылатын қосымша айта кетуде жан сайым. Бұл ретте 2013 жылғы реттелетін қызметтер тарифінің өзгеруінің инфляцияға салымы болжанған 1,2% тармақ кезінде құрады. Министрдің үшінші басындағы партияның сайлауалды тұғырнамасына сәйкес ұлттық қорға қаражат жинақтау саясатын жалғастыру болып табылады. Жаңа бюджет саясатының тұжырымдамасына сәйкес жинақтау функциясын күшейту үшін ұлттық қордағы қаражаттың төмендетілмейтін қалдық мөлшері жалпы ішкі өнімнен 20%-дан 30%-ға дейін ұлғайтылатын болады. Бұл ретте 2013 жылдың қорытындылары бойынша ұлттық қордың жалпы қаражаты бағалау бойынша 84 миллиард 600 миллион ақш долларын құрады. Жалпы ішкі өнімге қарағанда 38,4%. Бюджетті тұрақты кіріс көзімен қамтамасыз етуге, сондай-ақ экономикалық белсендікті мен және экономикадағы жұмыстың қамтуды арттыруға бағытталған бюджет шығыстарымен толық көлемде қаржыландыру мүмкіндік қызметті борышкерлердің қорынан Қазақстан Республикасы ұлттық қорынан 2014-2016 жылдарға арналған кепілдірілген трансфер туралы Қазақстан Республикасының заңы қабылданды. 2014 жылға арналған республикалық бюджетті нақтылау кезінде доллар бағамын түзетуге байланысты ұлттық қордан республикалық бюджетке берілетін кепілдірілген трансферті мөлшері 1 триллион 480 миллиард теңгені ұлғайтылды. 2015-2016 жылдарға жыл сайын көлемінде жоспарланған. Елдегі іскерлік белсендікті қолдау үшін 2014-2015 жылдар ішінде мыналарға өндеуші өнеркәсіпті дамытуға арналған жеңілдікті кредитпен шағын және орта бизнесті қамтамасыз етуге, индустриалдандыру бағдарламасының басымдықтағы бойынша жобаларды қаржылық қолдауға,
Екінші деңгейдегі банктердің жұмыс істемейтін кредиттерді сатып алу арқылы банк секторын сауықтыруға мемлекеттік басшысының бастамасы бойынша ұлттық қордан 1 триллион теңге бөлу көзделеді. Ұсынылған шаралар көшені өндеуші өндірістерді, шикізат емес секторларды индустриялық жобаларды дамыту және экономиканы кредиттеу үшін банктердің меншікті қаражаттарын босату арқылы тұрақты экономикалық өсуді қамтамасыз етуге бағытталған. Мемлекеттік қызметтер көрсету сапасын арттыру үшін көрсетілген қызметтер алушылар мен көрсетушілер қызметті берушілердің өзара қарым-қатынастарын реттейтін мемлекеттік көрсетілетін қызметтер туралы Қазақстан Республикасының заңы әзірленді және қабылданды. Сондай-ақ адам тыныс-тіршілігінің әртүрлі салаларда 647 мемлекеттік көрсетілетін қызмет қамтитын жаңа мемлекеттік көрсетілетін қызметтердің тізілімі бекітілді. Жаңа мемлекеттік көрсетілетін қызметтер тізілімі шеңберінде мемлекеттік көрсетілетін қызметтерді стандарттау бойынша жұмыс жүргізілуде. Бүгінгі күні орталық мемлекеттік органдар Қазақстан Республикасы үкіметіне мемлекеттік көрсетілетін қызмет стандарттарын 631 жобасын енгізді. Оның ішінде мемлекеттік көрсетілетін қызметтердің 390 стандарты үкіметпен бекітілді. Мемлекеттік басқару органдары арасындағы өкілеттіктерін аражағын ажырату мәселелерінің бойынша Қазақстан Республикасының заңнамасына өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Оның нәтижесінде жергілікті атқарушы органдар функционалдық бекітілді және олардың штат саны 5420-ға бірлікті. Оның ішінде ауылдық деңгейінде 4869 бірлікке ұлғайды. Мемлекеттік басшысы өз жолдауында атап өткендей, жерлердегі басқару органдарының бір мезгілде нәтиже үшін жауапкершілігін күшейтіп, әрі халық алдындағы есептілігін арттыра отырып, оларға көбірек дербестік беру қажет. Мемлекеттік басқару деңгейлері арасындағы өкілеттіктердің аражағын одан әрі ажырату мемлекет басшысы атап өткен тәсілдермен бірге көшенде жүргізілетін болады. Оның ішінде мемлекеттік басқару жүйесі деңгейлері арасындағы нәтиже үшін жауапкершіліктің аражағын заңнамалық деңгейінде айқын ажыратуының орындалығы қаралатын болады. Құрметті Серік Нығматұлы, құрметті әріптестер, экономика және бюджеттік жоспарлау министрлігі алдағы уақытта Нұр Отан партиясының сайлау алды тұғырнамасында қойылған мақсаттар мен міндеттерді іске асыруға бар күш жүрегін салады деп айтқым келеді. Назарларыңызға рахмет.